Алматы облысы Іле ауданының орталығында сервистік әкімдік ашылды. Бұл кеңседе аудандағы 9 мемлекеттік мекеме 60-қа жуық қызмет түрін көрсетеді. Оның ішінде жылжымайтын мүлікті рәсімдеу, құрылысқа рұқсат алу, әлеуметтік төлемдерді тағайындау, электрондық цифрлық қолтаңба аштыру секілді жұмыстар атқарылады. Жалпы сервистік әкімдік жүйесінің басты қағидасы халыққа барлық мемлекеттік қызметті бір ғимаратта көрсетіп, сапалы әрі жылдам қызмет ету. Өтеген Батыр ауылы өте үлкен ауыл. Ауылымыздың бір шетінде басқа бір мекеме орналасса, басында басқа мекеме орналасқан соны қазір осы әкімдік сервистік әкімдік орталығы ашылып, осы жерде барлық құжаттарымызды, анықтамаларымызды осы жерден алуға мүмкіндік туып отыр.